Жер жанаты Жетісуда алтын өндіріліп жатыр. Кеніштегі алтынның көптігі сонша бір тонна топырақтан 1,5 грамм таза өнім алынады. Құны қымбат металды игеру үшін Қазақстан мен Австралия бірлескен жоба әзірлепті. Екі ел арасындағы экономикалық пайдалы жобаны іске асыру үшін гидрометаллургиялық зауыт салынды. Жоба биыл индустриалдық карта шеңберінде іске қосылмақ. Қазір кеніштегі бірлескен кәсіпорында сынақ жұмыстары басталып та кетті. Бұл кеніште алтын өндіріледі дегенге, саф алтынды қолмен ұстап, көзбен көремді ойламаңыз. Алтын игерумен өндірудің барлық сатысы жабық жүргізіледі. Қазып алынған кен алдымен уатылып ұсақталып, арнайы дайындалған алаңқайға төгіледі. Онда цианид қосындысы бар сұйықтық себіліп, иондалған смалаға отырғызылады. Одан соң құбыр арқылы ыдыстарға құйылады. Химиялық қоспалар тағы бар. Үйінде 131 мың тонна тау-кені жатыр. Содан оның орташа есеппен тоннасына 1,5 грамдан алтыны бар. Соны сол үйінді арқылы санит пен поливатитурға арқылы аламыз. Біз сөткесіне онда 2300-2400 куб растворы жібереміз. Екелдің тиімді жобасының арқасында ашылған кәсіпорынның облысқа әрі кеніші кенді ауданға пайдасы шашетектен. Металды игеруден түсетін салықты айтпағанның өзінде жүздеген жұмыссыз жанға қызмет орындары ашылды. Кәсіпорында қазір екі ауысымда 70 жұмысшы еңбек етеді. Шетелдіктерді есептемегенде жұмысшылардың 70% жергілікті тұрғын. Далабайда өңделген түсті метал қоспасы Өскеменде қалыпқа құйылып, саф алтынға айналады. Бір айда қазір бір 30 килограмм алтын беріп отырмыз. Бірақ ойымыз 60 килограммға жеткізу. Биылға 140 мың тонна руданы разведка бойынша, добыча бойынша алып отырмыз. Қазір кен орнында цианид қышқылымен алтын алатын бір ғана алаң бар. Алдағы уақытта тағы бірнеше өн салу жоспарланған. Данияр Болысбекұлы, Мұрат Қастырғанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан.